Футболдан Қазақстан құрамасы жарады. Ұлттық құрама ойыншылары Астана аренада Словакия құрамасынан жеңді. 2-1 есебімен аяқталған ойында Қазақстан футболшылары 3 ұпай еншілеп, Ұлттар лигасының С тобында көш бастап келеді. Бір матч өте бізді үшін маңызды болады. Ол Астана Арена стадионында 22-42 күні өтетін кездесу. Сол матчта Белоруссия құрама командасынан басым түсіп, 3 ұпай алсақ, сол жерде жалпы турнирлік кестедегі жағдай түбегейлі шешіледі, түйіні тарқайды. Біз топ бастап бірінші орынмен жеке дара келесі кезеңге өтеміз.